Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университеті коммерциялық емес акционерлік қоғамы. Енді теріскедегі жалғыз жоғарғы оқу орны дәл осылай аталады. Яғни білім ордасы бұдан былай мемлекеттік емес. Мұндай өзгеріс тиімді ме әлде тиімсіз бе? Оны университет өкілдерінен сұрап көрдік. Бейнематериалға назар аударайық. Тарихы тереңде жатқан өңірдегі жалғыз жоғарғы оқу орны. Бұған дейін мемлекеттік деген статуста болды. Енді университет Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен коммерциялық емес акционерлік қоғамға айналып отыр. 11 октября правительство... Қазанның 11 күні ел үкіметі бірқатар жоғарғы оқу орнын қайта құру жөнінде қаулы қабылдады. Осы шешімге сәйкес университетіміз Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университеті коммерциялық емес акционерлік қоғамына айналды. Бірақ білім ордасының жарғылық капиталына мемлекет 100% қатысады. Яғни оқу орнының жұмысын бұрынғыдай қадағалап отыратын болады. Қадағалау бір бөлек шаруа. Университеттің статусы ауысқасын ішкі жұмыстарында да өзгеріс болады. Реорганизация для университета. Қайта құру университеттің дамуына тікелей әсер етеді. Енді барлық мәселені директорлар кеңесі шешпек. Олар студенттерге қажетті оқу бағдарламаларын өздігімен таңдай алады. Қоғамға керекті мамандарды даярлауға кіріседі. Тіпті кадрлық құрамды өздері жасақтайды. Мұның барлығы істі алға бастырады. Бұл өзгеріс заман талабы сыңайлы. Бүгінде Европадағы оқу орындарының дені коммерциялық емес акционерлік қоғам екен. Ал еліміздегі Назарбаев, Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеттерде дәл солай. Оның үстіне бұл тізімді 11 қазанда Қазақстандағы 20-дан аса университет толықтырды. Біздің білім ордасының аумағында жүргенімізге жарты сағаттай болып қалды. Бұл уақыт ішінде ақылы негізде оқитын бірнеше студентпен тілдесіп үлгердік. Олардың барлықтары университетіміз коммерциялық емес акционерлік қоғамға айналды. Енді төлем құны артады ма деп қорқады. Осы орайда біздің ата-аналарға да жастарға да айтарымыз бар. Әзірге оқу ақысының өсетіндігі өспейтіндігі жайлы нақты мәлімет жоқ. Мұның барлығын алдағы уақытта жоғарыда айтып кеткен директорлар кеңесі шешетін болады. Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.